Іздестіру жұмыстары кезінде жедел құтқару жасағы тағы бір адамның денесін судан алып шықты. 10 шілде күні Сырдария өзеніне шомылмақшы болған 25 жастағы жігіт белгісіз себеппен суға батып кеткен. Жас жігіттің денесін іздеу үшін жедел құтқару жасағынан 6 қызметкер мен 1 техника және 1 су құралы жұмылдырылған. Нәтижесінде Сырдария өзеніне батып кеткен азаматтың денесін құтқарушылар 4-ші күні табып, туысқандарына тапсырды. Осы судағы іздестіру жұмыстарына қосымша тағы жергілікті полиция қызметкерлері және де осы 10 адам тұрғындар жұмылдырылған тұғын. Осы азамат 10-шы шілде күні суда шомылған кезде судағы бейімделмеген жерде шомылып, белгісіз жағдайда суға батып кеткен тұғын. Кешкі сағат 9-дар шамасында Қонаев және Жандос көшелерінің қиылысында жол апаты тіркелді. Мұнда 2 Toyota Camry көлігі соқтығысқан. Куәгерлердің айтуынша қос көлікте Қонаев көшесі арқылы бір-біріне қарама-қарсы бағытта жүріп келген. Toyota көлігі Жандос көшесіне қарай бұрылмақ болған кезінде жанынан келіп екінші көлік соққан. Жол апатынан 4 адам зардап шегіп ауруханаға жедел жәрдеммен жеткізілді. Ал оқиға орнында кездейсоқ өтіп жатқан жаяу жолаушыны жол апатына түскен көліктің өрт сөндіргіші жаралаған. Ол да ауруханаға жеткізілді. Қазір полицейлер жол апатына кінәліні анықтауда. Ал күндіз сағат 3-тер шамасында Төлебей ауданы Ақбастау ауылында егін жерінен өрт шықты. Көгерлердің айтуынша белгісіз біреу темекі шегіп, егін алаңына шылымның қалдығын өшірмей тастап кеткен. Салдарына шөпке түскен темекінің шоғы қызыл жалынға ұласып, 1 гектардай аумақ өртеніп кетті. Өрт оқиғасы кезінде зардап шеккендер жоқ. Оңыз қазақстандық полицейлер притон жедел алдын алу шарасы барысында 21 жеңге тайлық жайтын анықтап 78 жеңіл жүрісті әйелді есепке алды. Бұл туралы Оңыз Қазақстан облысының ішкі істер департаментінің баспасөз қызметі хабарлап отыр. Сонымен рейдтік шара кезінде полицейлер қаладағы сауналардың бірінде тұтынушыларға интимді қызмет көрсету үшін жеңіл жүрісті қыздардан 5000 теңге көлемінде сыйақы алған аталған орынның әкімшісін анықтады. Бұл жайт бойынша Қазақстан Республикасының қылмыстық кодексінің 309-шы бабымен жөзекшілікпен айналысуға арналған притондар ұйымдастыру немесе оларды ұстау және жеңгетайлық қылмыстық іс қозғалды. Сотқа дейін тергеу амалдары жүргізілуде. Сонымен қатар тәртіп сақшылары ішкі істер органдарының есебімен 78 жеңіл жүрісті әйелді тіркеді. Полицейлер жыл басынан бері жөзекшілікпен айналысуға арналған притондар ұйымдастыру немесе оларды ұстау және жеңгетайлық бойынша 59 қылмыс тіркеген.